Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, сіздермен бірге Мақпала Субайқызы, суды аудармада әріптесім Шырын Қожбанова. Жаһандық нарықтағы күрделі кезеңде Еуразиялық экономикалық одақ құрамындағы елдер қалай әрекет етуі тиіс? Ақордада Еуразиялық экономикалық комиссия алқасының төрағасы Тигран Саркисянды қабылдаған мемлекет басшысы мәртебелі мейманмен сұхбат құрып, күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді сөз етті. Одақтың даму қарқыны және бірлестіктің үшінші елдермен экономикалық қарым-қатынас аясын кеңейту мәселелерде әңгімеге арқау болды. Елбасы өз сөзінде Тигран Саркисянның алқа жұмысына төрағалығы әлемдегі аумал төкпелі кезеңге тап келгенін айтып, мұндай жағдайда өсімнің жаңа мүмкіндіктерін табу оңай еместігіне мән беріп өтті. Алайда бұл жағдай одақ жұмысына еш әсер етпейді. Сондықтан да экономикалық ықпалдастықтың келешегіне шүбә келтірмеймін, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Ваше председательство пришло очень сложный для всех, для нас момент в виде глобального кризиса, понижения цен, падения экспортных всех наших товаров и поэтому снижение объема товарооборота. И в этих условиях найти другие способы не так просто. Поэтому всем членам комиссии, всем правительствам надо работать, чтобы не получилось, что все эти издержки якобы из-за Евразийского экономического союза. Нет. Конечной полезности этого интеграционного объединения у меня никаких сомнений нет. Тем более, что есть желающие создать свободную экономическую зону, вступить в этот экономический союз, потому что все видят перспективы. Кризисы приходят, уходят, а весь потенциал, 2 триллиона с лишним общей экономики наших, он остается. И наше председательство в этом году проходит вот в такой сложный период, поэтому я обращение ко всем главам государств сделал. И вместе давайте активно поработаем в этом году. В этом году, когда вы будете председательствовать. Интеграциялық үдерістерге Қазақстан басшылық жасайтын жылы даму тың серпін алатынына сенім білдіремін. Сіздің одаққа мүше мемлекеттердің басшыларын арнаған үндеуіңізді егжей-тегжейлі зерделеу Еуразиялық экономикалық одақ органдарына тапсырылды. Сондағы негізгі жайттарды жүзеге асыру үшін тиісті жоспар құрылды. Үйлесімді, әдемі әрі мазмұнды экспо көрмесіне арнап салынып жатқан ғимараттарға халықаралық көрмелер бюросының бас хатшысы Висенте Лассерталес осындай баға берді. Бүгін елбасы мәртебелі мейманды қабылдап, оған алдағы іс-шараны ұйымдастыру мәселелеріне ұдайы көңіл бөліп отырғанына алғыс білдірді. Ал Висенте Лассерталес құрылыс алаңында болып, жұмыстың кідіріссіз жүріп жатқанына көз жеткізгенін айтты. Я постоянно слежу за ходом строительства, подготовки. Вам, наверное, доложили, что отставания от графика у нас нет. Задача поставлена к концу этого года строительные дела закончить и начать подготовку к самой выставке. Құрылыс алаңын көргеннен кейінгі керемет әсерімді сізге жеткізгеніме қуаныштымын. Архитектуралық көзқарас тұрғысынан барлық ғимараттар үйлесімді, ал функционалдық тұрғыдан бәрі ойластырылған әрі ыңғайлы салынуда. Құрылыс кідіріссіз, тіпті кестеден оза жүргізіліп жатыр. Негізгі мазмұндық жабдықтау бағдарламасы өте салиқалы әрі айқын. Енді павильондардың ішкі сапалық мазмұны оған жауапты компанияларға байланысты. Әлемнің әр қиырындағы 10 мемлекет келер жылы Астанада өтетін экспо көрмесіне қатысатын болды. Ресми құжаты делегаттары бүгін бас қаламызда бекті. Енді экспо қалашығында Венгрия, Монако, Боливия, Конго, Пәкістан, Вьетнам, Вануату, Бенин және Камор аралдары таңдай қақтырар туындыларын таныстырмақ. Жалпы әлемдік шараға 100-ге тарта мемлекет қатысады деп күтілуде. Сол үшін ұйымдастырушылар жыл аяғына дейін тағы бірнеше елмен шар жасаспақ. Осы шара барысында Милан мен Шанхайда өткен көрмелер жайлы көп сұрақтар қойылды. Ондағы кемшіліктер ендігі жолы реттелетін болады. Жалпы экспоның сәтті өтуі қатысушы елдерге де байланысты. Себебі шараға келушілер ұлттық секцияларды көптеп аралағысы келеді. Сондықтан алдағы ауқымды көрмені бірлесіп сәтті өткізуге күш салуымыз қажет. Жалпы бас қаламызда 2 күнге жалғасқан экспо 2017 көрмесіне қатысушылардың екінші жиналысында 13 келісім жасалды. Сөйтіп келер жылғы әлемдік шараға 75 ел мен 14 халықаралық ұйымның келетіні ресми түрде расталып отыр.
Бүгін осы келісімге қол қойған меймандар экспо қалашығын аралап көрді. Яғни Африка, Тынық мұхит аймағы, Кариб теңізі мен Еуропадағы 100-ге тарта мемлекеттің делегаттары павильондар аумағын тамашалады. Айта кетейік, қалашық құрылысы жыл аяғына дейін аяқталуы тиіс. Мердігерлердің айтуынша, жұмыс кестеге сәйкес жүріп жатыр. Халқымыздың тең жартысы электронды денсаулық паспортын алады. Бұл туралы бүгін денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің орынбасары Елжан Біртанов хабарлады. Құжатта адамның денсаулығы жайлы толық ақпарат электронды түрде сақталады. Сондай-ақ ведомство емханалардағы кезектерді азайтпақ. Айта кетейік, қазір әрбір дәрігерге 2500-3000 науқас тиесілі. Болашақта бұл көрсеткіш 2 есе төмендетілмек. Ол үшін мемлекеттік жекеменшік әріптестік өкілдерін тарту жоспарда бар. Біз мемлекеттік жеке меншік әріптестік жүйесін қолдауға бел будық. Соның арқасында кішігірім емдеу мекемелерін ашпақшымыз. Жалпы тәжірибе дәрігерлері науқастарды сол жерде қабылдай алады. Әлем жаңалықтарынан Ақштың оңтүстік шығысына ойран салған торнадо дауылынан қаза тапқандар саны 5 адамға жетті. Оған қоса 10 000-нан астам үй мен өзге де мекемелер электр жарығынсыз қалған. Ұйтқыған жел елдің оңтүстігіндегі Луизиана мен Миссисипи, Алабама және Флорида тұрғындарының берекесін кетірді. Табиғаттың тосын мінезінен 30-дан астам адам жарақат алды. Оған қоса дауылды аймақтарда әуе рейстері жаппай кейінге шегеріліп, Чикаго штатындағы мектептер жабылған. Ақш ұлттық метеорология қызметі дауылдың әлде сақталатынын ескертті. Америка құрама штаттары Сильвио Берлусконидің телефон арқылы сөйлескен әңгімелерін жасырын түрде тыңдаған. Мұны ақыш ұлттық қауіпсіздік агенттігінің құпия құжаттарын жариялаған WikiLeaks растады. Осынау лас әрекетке деген ашуын жасырмаған ресми Рим болса, енді одақтасынан жауап талап етіп отыр. Ал Америка бұған не деді? Толығырақ тілшіміздің бейне материалында. Ақыштың жылары Италияның экс-премьері Сильвия Берлускони мен оның министрлерінің 3 жыл бойы жүргізген телефон әңгімелерін тыңдап келген. Бұл дағдарысымен деп елдің қарызға белшеден батқан кез еді. Содан 3 жыл өткенде өкелік жариялаған ақпарат Римді ашуға бұлықтырды. Өйткен ол Вашингтонды жылдар бойы адал дос санап келген еді. WikiLeaks жариялаған мәліметтердің салмағы тым ауыр. Тыңшылық мемлекеттердің қарым-қатынасына көлеңке түсірді. Сондықтан Америка билігі Италияға жауап беруі тиіс. Елдің сыртқы істер министрлігі жауап алу үшін ақш елшісін шақыртты. Ал Вашингтонның алғашқы әрі көңіл көншітпейтін жауабы почтамен келді. Ақш президенті анық жауабын берді. Егер елдің ұлттық қауіпсіздігіне қауіп төндірмесе, біз достарымызбен одақтас елдер басшыларының телефон әңгімелерін тыңдамаймыз. Ақпарат құралдары болса, Вашингтонға үлкен құлақ деген лақабат таңып қойыпты. Өйткені Америка мұндай дауға алғаш рет ілігіп отырған жоқ. Ақштың құпия қызметтері бұған дейін француз бен неміс басшылары Франсуа Олланд пен Ангела Меркельге де тыңшылық жасаған. Германия прокуратурасы бұл іс бойынша тергеуде бастады, алайда көп ұзамай іс тоқтап қалды. Қалай болғанда да бұл лас әрекет одақтас мемлекеттер арасына салқындық сепкені рас. Тіпті Италияның қазіргі премьері Маттео Ренци де секем алып жүр. Сондықтан бұл жағдай Римнің Ақшқа деген адалдығына дақ түсірсе керек. Көсірей берген қызы Юлия Гончар, Массимилиана Вольпе, 24 кезет, Италия. Иранда тынымсыз жүргізілген үгіт насихат жұмыстары бүгін сапты еліп сайлау алдындағы тыныштық күні орнады. Ал ертең халық жаңа парламент мүшелерін таңдайды. Негізгі саяси тартыс консерваторлар мен реформаторлар арасында өрбімек. Толығырақ шетелдік шолушымыз тарқатады. Иранда 26 ақпанға белгіленген парламент сайлауының алдындағы тыныштық күні басталды. Енді саяси партияларға үгіт насихат жұмыстарын жүргізуге болмайды. Ал ертең ел азаматтары жаңа заң шығарушыларды таңдайды. Мұнда парламенттегі 290 орынға 6 000-нан астам үміткер тіркелген. Олардың 600-і нәзік жандылар. Депутаттар 4 жыл мерзімге сайланады. Әрине, бұл сайлаудың маңызы өте зор. Себебі елдің 4 жылдық болашағы ертең осы таңдалатын адамдардың қолында болады. Менің ойымша сайлаудың маңызы шамалы. Жаңа парламент ел тағдырын өзгерте қояды дегенге сенбеймін. Саяси додадағы негізгі тартыс реформаторлар мен консерваторлар коалициясы арасында өрбитін сында. Консерваторлар елге шеттен келген инвестиция мен импорттың артуы отандық өндірістің дамуына шек қояды деп отыр.
Өз кезегінде үкіметтің ұстанымдарын қолдаған реформаторлар ішкі және сырттан тартылған қаржы арқылы елдегі өндірісті жандандырмақ. Оған қоса реформаторлар, егер парламентте басымдыққа ие болса, үкіметпен бірлесе отырып Иранның тұрақтылық пен қауіпсіздігінің дамуына жұмыс істеуге уәде берді. Біздің экономикалық жағдайымыз әрбір тұрғынды алаңдатады. Жағдайдың қалай екенін халық арасындағы жұмыссыздық пен жалақының көлемінен аңғаруға болады. Сондықтан саяси додада экономикаға жаңа серпіліс беру жоспарын ұсынған партия жеңіске жетеді деп ойлаймын. Сарапшылар ертеңгі саяси тартысқа жергілікті халық белсенді атсалысады деген болжам айтып отыр. Науқанның қауіпсіз өтуін 250 мың әскери мен полиция өкілдері қамтамасыз етеді. Тіпті кейбір ірі қалалардың қауіпсіздігін жоғарыдан бақылау үшін 20 тікұшақ тартылған. Талғатбек Абдығожаев, Әсем Хасенқызы, 24 KZ. Ал өз елімізде наурызда өтетін мәжіліс сайлауына қатысу үшін бүгінге дейін 260 шетелдік маман тіркеуден өтіп болды. Оның 155-і Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы, ТМД және Ислам ынтымақтастық ұйымдарының байқаушылары болса, тағы 105 адам бұқаралық ақпарат құралдарының өкілі. Бұл туралы бүгін орталық сайлау комиссиясының отырысында мәлім болды. Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрлігінің ұсынысымен ТМД елдерінен 97 ислам ынтымақтастығы ұйымынан 5 және ақштан 3 өкіл тіркелді. Орталық сайлау комиссиясының байқаушыларымен қоса есептегенде 260 адамға жетті. Олар елдің барлық аймақтарына жіберілетін болады. Айта кетейік, шетелдік және халықаралық ұйымдарды тіркеу мерзімі 14 наурызда аяқталады. 20 наурызда еліміздегі 100-ден астам сайлау учаскесінде сауалнама жүргізіледі. Яғни азаматтар тек таңдауын жасап қана қоймай, саяси науқанға қатысты өз пікірлерін білдіре алады. Бұл шарамен қоғамдық пікір зерттеу институты айналыспақ. Институт мамандары Астана, Алматы қалаларынан 56, шағын қалалардан 28 және ауылдық округтерден 26 дауыс беру орнын таңдап, әрбір 5-ші сайлаушыны сауалнамаға тартады. Ал оның нәтижесі 21 наурыз күні сағат түнгі 12-де жарияланады. Бұл жалпы стандартты әдіс, біздің Қазақстанда да жалпы барлық елдерде осындай тәжірибе бар. Бұл зерттеудің әдісі бойынша әрбір сайлаушы, әрбір 5-ші сайлаушы сайлау учаскесінен дауыс беріп шыққаннан кейін сауалнамаға жауап береді. Барлық нәтижелері тек қане жалпылама түрде күннің соңында қане беріледі және заңмен бекітілген ережелерге сәйкес. Алдағы сайлаудың Ақмола облысында әділ әрі ашық өтуін 758 байқаушы қадағалайтын болады. Көкшетауға барған сайлауды бақылау жөніндегі республикалық комиссияның мүшелері саяси науқан кезінде өңірде жұмыс істейтін байқаушылармен кездесті. Мақсат сайлау туралы заңнаманың жай жапсарын түсіндіріп, олардан талап етілетін міндеттерді пысықтау. Айта кетсек, ақмолалықтар бұл сайлауда барлық деңгейдегі мәслихаттарға 276 депутатты таңдауы тиіс. Ал бұл орындарға қазір 863 адам үміткер. Саяси науқан кезінде аймақта 785 сайлау учаскесі халыққа қызмет көрсететін болады. Комиссия тесно сотрудничает. Біздің комиссия қазір бас прокуратурамен тығыз байланыста, сондай-ақ орталық сайлау комиссиясы және бұқаралық ақпарат құралдарымен де қоян-қолтық жұмыс істеудеміз. Мақсат мүддеміздің барлығы алдағы саяси науқанның әділ өтуін қамтамасыз ету. Отандық Қазпошта тәжірибесі Азия елдерінің қызығушылығын тудырып отыр. Токиода өткен халықаралық конференцияда 14 мемлекеттің өкілдері бас қосып, саладағы өзекті мәселелерді талқыға салды. Олардың қатарында Қытай, Үнді, Филиппин, Пәкістан, Өзбекстан, Қырғызстан және Грузия бар. Жиын барысында пошта бөлімшелерінің көптігі сөз болды. Мамандардың айтуынша, жаһанды жайлаған дағдарыс барлық орталықтарды қаржыландыруға мүмкіндік бермей отыр. Тіпті шағын елді мекендерде мұндай қызмет көрсету кешендері жаппай жабылуда. Ал қазақстандық тараптың пікірінше бөлімшелер артса, сапа да көтеріледі. Қазіргі уақытта біз қызмет көрсету сапасын арттыру бағытында жұмыс істеп жатырмыз. Тіпті ауылды аймақтарда сұраныс жоғары. Бүгінде отандық банктермен келісімшарттар жүргізіліп жатыр. Осылайша алдағы уақытта депозиттерді қабылдау, сақтандыру полисін рәсімдеу сынды қызметтер біздің бөлімшелерде көрсетілмек. Әзірге айтарымыз осы, назарларыңызға рахмет.